bir Allah'a sığınıp, kel balalar okılık, okuğanda köngülge ıkılas pen tokılık. Balalarga bazarlık. Ассаламу алейкум, достар! Сіздермен бірге балаларға базарлық хабары. Микрофон алдында Мусимхан Нұртөре. Достар, бүгінгі хабарымыздың тақырыбы көркем мінезділіктің бірі қанағатшылдық. Қанағат араб тілінен аударғанда барына разы болу дегенді білдіреді. Қанағатшылдық деп қолымыздағы барымызға разы болып, барлық несібіміз тек Алладан екеніне шын жүректен сенуді айтамыз. Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва салам кім мұсылман болып, ризығы жетер жетпес болса да, Алланың бергеніне қанағат тұтса, ол сөзсіз бақытқа кенеледі деген. Балалар, қанағатшыл адам күншілдік, көре алмаушылық, қызғаныш, ғайбат айту, тағы басқа осы сияқты жүректі қатайтатын, сауаптарды жоятын күнәлардан сақ болады. Қанағатшыл адам үнемі Алланың берген несібесіне разы болады. Сол үшін ол біреудің қолындағы нәрсеге қызықпайды. Қызықпағаннан кейін ол оны қызғанбайды, ғайбат айтпайды, ауыр күнәлер жасаудан аулақ болады. Достар, қанағатшыл адам өзгелерге мұқтаж болмайды. Сол арқылы ол адамның абыройы артады. Кейде басқа адамдардың киіп жүрген қымбат киіміне, ұстап жүрген ұялы телефонына, планшетіне, жеген тамақтарына қызығып, қолымыздағы бар затымызға қанағатсыздық танытып жатамыз. Сосын ата-анамызға «маған да сондай алып бер» деп қинап қоятын кездерімізде болады. Балалар, олай істеу мүлдем дұрыс емес. Бұл қанағатсыздық болып табылады. Қанағатсыздарды Алла Тағала ұнатпайды. Кез келген ата-ана, балам жесін, кейсін, оқысын, басқадан кем болмасын деп өмір сүреді. Жер бетінде бір үзім нанға зәру қаншама ашшылыңыш адамдар бар. Біздің өміріміз олардың қасында әлде қайда жақсы. Киіміміз бүтін, қарнымыз тоқ, 12 мүшеміз сау. Сол үшін үнемі барға қанағат етіп, осы өмірімізге Аллаға шүкір айтуымыз қажет. Достар, бүгінгі хабарымыз осымен аяқталды. Келесі кездескенше қош сау болыңдар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.